20 жыл бұрын құрылған жаңарық шаруа қожалығы биыл мол өнімнен үмітті. Күрішшілер әулеті халықтың сұранысына сай сыр маржанның лидер сұрпына басымдық берген. Отбасылық кәсіптен нәсіп тауып отырған шаруалар аянбай тер төгіп келеді. Биылғы егіннің өсімі өте жақсы, көңілден шығып тұр. Ала жаздай күрішті баптап сушыларым, күрішшілерім мол өнімге алсақ па деген межелеп отырмыз. Биыл жалпы жаңарық шаруа қожалығы 150 гектерге лидер сорты күрішін ектік, шығымы жақсы. Сонымен қатар 30 гектер жерге жоңышқа ектік, оның да шығымы жақсы. 4-ші орымын жоңышқаны орып жатырмыз, оны пресстеп жатырмыз, халқымызға беріп жатырмыз. Әулеттің үлкендері Жарылқасын Қайырманов пен Дариға Мәмбетова білім саласында қажырлы еңбек еткен ардагер ұстаздар. 2000 жылдары кәсіп бастауға бел буған. Бұл жеке шаруашылықтың енді құрылып жатқан кезі. Осыны қаперге алған Жарылқасын Қайырманов аламесекте жеке шаруашылық ашып, ауыл шаруашылығы саласын өркендетуге бел буады. Ал оған демеу болған Дариға Мәмбетова әлі күнге дейін еңбектен қол үзген емес. Ең бастамасында отағасым Жарылқасын құрған кезінде 110 гектар жер болғанымен, соның техниканың жеткіліксіз болғандығынан 40 гектар жеріне ғана күріш егіп, қалған жеріне жоңышқа дақылымен ектік та, соныменен бүкіл шаруашылықты басқарып отырды. Шаруа қожалығы бастапқы кезде сыр күрішінің ақ маржан сұрпын сепкен. Әуелде межелеген өнімге қол жеткізе алмаса да, жоңышқалы алқаптың әр атызынан 17-18 мың тонна мал азығын жиған. Дариға Мәмбетова алғашқы жылдары тіпті жұмысшылардың өзіне жалақы тауып беруде үлкен мәселе болғанын айтады. Еңбек адамдары бүгінгі берекелі күніне шүкіршілік етеді. Қарамағында ол кездің өзінде де 10-15 жұмысшы болған. Сол жұмысшылардың барлығын сол 110 гектар жерменен қамтамасыз етіп отырды. Бала шағасым менен немерелерімнің арқасында жаңағы елген күрішті, егілген жоңышқа дақылын бәрін өзіміздің күшімізбен жинап жаттық. Олардың барлығы техниканы айдап үйреніп алды. Ешқандай сырттан көмек қолын алғанымыз жоқ. Өз күшімізбенен осынша 150 гектар ана жоңышқасы бар, соныменен 180 гектар жердің дақылын жинап алуға атсалысып жатырмыз. Ғалымжан Қайырманов сала маманы болмаса да, әкесінің көргені мен білгенін көкейіне сіңіріп өскен. Кәсіптің көзін тауып, ынта жігеріңді салсаң, алар асуың көп дейді. Әкеден қалған мұра болғаннан кейін осыны өзім зейнеткерлікке шығып, 2012 жылы осы шаруашылыққа төраға болып келгенмін. Сол 2012-ден бері қазір енді 10 жыл болды келгеніме. Бұл ауыл шаруашылық саласында оқыған емеспін. Аудан ішкі істер бөлімінде жұмыс істеп жүрген кезде кезекті еңбек демалысымыз бар. 32 дейді ғой, 45 күн береді бізге. Соның 20 күнін көктемге егіс егуге, 25 күнін күзгі егін жинауға алатынмын әкеме көмектесіп. Сол әкемнің арқасында осы күрішті қалай егу керек, қалай баптау керек. Бұл күріштің өзі кішкентай бала сияқты, сәби сияқты. 40 күнге дейін қарасаңыз өнім болады, күріш болады. Қайырмановтар әулетінен бөлек бүгінде ауылдағы 20 адамды жұмыспен қамтып отыр. Төраға былтыр ауызсу мәселесінің салдарынан жоспарлаған өнімге қол жеткізе алмағанын айтады. Десе де 2012 жылдан бері әртестерден жалақыдан бөлек қосымша сыйақы үлестіруді дәстүрге айналдырған. Биыл оның мөлшері көбеймесе кемімейтіні анық. Себебі диқандардың жүзінде қуаныштың белгісі бар, егіннің де шығымы жақсы.